елде такси қызметін ұсынатын компанияларды тексеру басталды бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі бағаға мониторинг жүргізет. компаниялардың қанша қызмет көрсеткенін анықтап тарифтеріне талдау жасайды жолаушыларды тасмалдау қызметін ұсынатын мобильді қосымшаның комиссия мөлшері де есептеледі агенттік заң талаптары бұзылған жағдайда монополияға қарсы шара айтты Айта кетейік бұған такси тарифтерінің тым қымбат екен айтып шағымданған болатын